Ассаламу алейкум достар. Бүгінгі видеомызда адамзат тарихында адам баласына үлкен зиян келтірген індеттер туралы айтатын боламыз. Афина обасы. Біздің заманымызда дейінгі 426-430 жылдар аралығында Афинада таралған індет. Бұл індеттен 100 мыңға жуық Афина халқы зардап шеккен. Кипр обасы. Біздің заманымызға дейінгі 250-271 жылдар аралығында Кипрде орын алған індет. Бұл індетті сипаттаған епископ Карфаген кипрліктердің өліміне әкелген ауру оба ауруы деп атаған. Бұл індеттің салдарынан Кипрде күніне 5000 адам көз жұмған. Жалпы империяның басқа қалаларын есептемегенде, Римнің өзінде 1 миллион адам көз жұмған. Юстиниан обасы. Біздің заманымызға дейінгі 541-750 жылдардың аралығында Византияны Юстиниан бірдің билік еткен кезеңінде пайда болған ауру. Бұл індеттің салдарынан Византия халқының 90 миллион адамы көз жұмған. Қара өлім. Бұл ауру 1346-1353 жылдардың аралығында Европа мен шығысты жайлаған тарихтағы екінші үлкен оба індеті болып табылады. Бұл індеттің салдарынан 200 миллион адам көз жұмды. Бұл көрсеткіш сол замандағы адамдардың 60%-ын құрады. Үшінші оба індеті. 1855-1960 жылдардың аралығында әлемге үлкен қауіп төндірген індет. Бұл індет тарихта үшінші оба індеті болып аталынады. Осы аурудың салдарынан нақты әлемде қанша адам қаза тапқаны белгісіз. Тек Индия мен Қытайда 12 миллион адам зардап шеккен. Испан тұмауы. 1918-1920 жылдардың аралығында әлемде тараған ең үлкен тұмау. Бұл тұмаудың салдарынан әлем халқының 100 миллион адамы көз жұмды. Бұл жалпы халықтың 5%-ын құрады. Шошқа тұмауы. 2009-2010 жылдардың аралығында жер бетіне үлкен қауіп төндірген тұмау шошқа тұмауы. Бұл тұмау шошқа тұмауы немесе мексикалық тұмау деп те аталынады. Осы тұмаудың салдарынан жер бетінде 600 мың адам көз жұмды. Сондықтан да бұл тұмау 21 ғасырдағы ең үлкен зардап әкелген індет болып есептелді. COVID-19 2019 жылдың 20 желтоқсанында Қытайдың Ухан қаласында пайда болған тұмау. COVID-19 немесе Қытай тұмауы деп те аталынады. Аз уақыттың ішінде бұл тұмау Қытайда ғана емес, әлемнің көптеген елдеріне тарап үлгерді. Қазіргі таңда COVID-19-ның салдарынан 4.250.000 адам осы тұмауды жұқтырып, 300 мыңға жуық адам көз жұмды.